Орталық сайлау комиссиясы бүгін президенттікке үміткер екінші кандидатты тіркеді. Ол Аманат Қазақстанның кәсіподақтар ынтымақтастық атынан ұсынылған Мейрам Қажыкен. Оған комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіров Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидаттық куәлігін табыстады. Кандидат сайлаушылардың 122 мыңнан астам қолын жинаған, оны комиссия арнайы тексерістен өткізген. Нәтижесінде 2 мыңнан астам қол жарамсыз деп танылды. Сонда комиссия аппараттың бюджетті жоспарлау және атқару бөлімі Қажыкенге Қазақстан халық жинақ банк акционерлік қоғамына арнаулы уақытша шот ашу үшін мәліметтерді жолдады. Мейрам Қажыкен мемлекеттік тілді еркін меңгерген, мемлекеттік лауазымдардағы жұмыс тәжірибесі 14 жыл. Заң бойынша бап бар. Үштен екі өңірлерден жинауға болады екен. 14 Қазақстанда 20 өңір болса, сол 14 өңірден жинадық біз. Мен өз басым 230-дай қол жинадым өзім. Енді бұл өңірлерде өзіміздің мына штаб мүшелері бар, бастамашыл топтың мүшелері бар, қолдайтын кәсіподақтың мүшелері бар, жинайды олар.